енді аға, мен тазарынам ғой. Наған ағамыз бір кетіп отыр, тоже тазарту керек. Ол енді бұлай несі тақуалықты қалай? Ол енді ата жолын бірге жүрміз. А, онда болады. Онда құрқаннан сырқат берісін қойдырды беріп та. Енді қазіргі сенім, осы ата жолында қанша жүре бер, қанша жыл жүре бер. Сен ол қазіргі ол нелерің енді дұрыс қой, мына адамдарды ұғаздадың, әйтеуір ордаға алып келдің, сөйтіп-сөйтіп жаңағы өзіңде әйтеуір зираттадың, осылардың бәрі енді ол зая кеткен жоқ, олдың көп нәрсенің алатын мысалы саған мына жандық тұрғыда бар, рухтық тұрғыда бар, мына ақыреттік тұрғыда бар, сондай-сондай өзің бір бөлінген несебі бар, несібесі. Сол несібелердің ішінен сен енді мына ақыреттік тұрғыда тағдырыңды тазартатын нәрселер саған енбей қалды. Ол еңбегі не болды? Оны тазалық себебі. Шариғат дұрыс емес, бой өрісің дұрыс емес, анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес. Оны меңгеруге сендер ойламадыңдар. Я оны ескертті, аянмен көрсетті, ұмытып қалдыңдар, перінді айтылды, осылай қалып қойды да. Жаппай бұлар сендердің дүниелік тұрғыда нәрселерің қабылданды. Сол енді анау тағдырдан қанша малдарында тұрар сынақтар тұр, бір не болу керек, ауырып қалулары мүмкін, бірдемеге ұшырап қалу, солардың бәріне қорғаныс алды. Көрдің бе, сондықтан мына ата жолында көп зираттағандардың бір сондай жеңілдігі бар. Енді сосын соны кішкентай дүниеден бір қыспақ бірдеңе бола баста, жүгіріп қана өзі қалып жинап, қалай да сауып жасау керек, яғни бару керек, өзі барған ғой, қалыпты апару керек те, сондай бір қалыптаспағанда. Сосын бұлардың бәрі енді сосын қалыпта соған үйрендім, кішкентай бір қиналса болды, дүниеден қиналса болды, жүгіріп келеді де, сонда батыр бар ма не деп жүгіріп жүреді де. Батылсақ болды дейді. Бұрын осы әдет қой. Бірақ оның бәрі қағида өзгеріп кеткен, оның бәрі әрі жұрт дамып кеткен, оның шаруасы жоқ. Енді қазір енді сендегі алмаған нәсіптерің бар. Сен аяндарыңды сол берілген, саған сол зираттарыңда, неңда саған берілген таңы аяндарың бар. Сол аяндарға байланысты орындалатын тағдыры тазар істері бар, амалдары бар, саған келетін солардың бәрі не бар? Ол енді жанды өсіру керек болды. Жанға беріледі ол енді. Сенде жан өспей қалды. Міне қазір енді басталды жан. Міне қазір осы тақылған. Бірақ оның өзінде деген сен тек қана жаңағы бір ішіңді қарқылмайсың. Бұл қазір осы істеген амалдардың бәрі менде де сондай да. Өзіңнің басың қауым, өзің қауым түзеткен Алла сені түзетуші емес сен. Міне осы жағдайдан келдің. Енді сені сынақтар бастады. Ол не бірінші? Осы мынаны меңгеру үшін бірінші сөз сынақ болды. Сөзің тілің дұрыстау керек. Еріп келмеуге. Өйткені бұл не сен енді естіп алып жетінге. Қай нәрсені қалай естіп, қалай қабылдайсың, осы сынағың келе жатыр. Сондықтан жаңағы жүрегінің қалыпты соғуы, мына сұйықтықты қорыту, адамда мінекей үш нәрсе қанға неріп қалады. Сенде ашу бар, ол қарақшылықпен байланысты. Қазір енді сол енді сабырлық келіп жатыр да, сәл нәрсеге ашуланбайтын, сөзге анаған еріп кетпейтін, ашуланбайтын, соны қалыптасу керек. Сонан кейін адамда өзі тектілікті дейді, ол мына біздің немізбен байланысты, ағаш қанысуымен байланысты, ол тектілігіміз, ол көбінесе кекшілікке айналып кетеді да. Бірдемені неғылсан ұмытпайсың, анау маған бүйткен, маған бүйткен деген соңында бек қойыпты, тек қана қасиетін, сені ана мейірімділік бүгінгі тез қайналып кетеді. Үшінші мынау адамда өзі не бар, ол ызақорлық, ол жанмен байланысты. Әйелдерде бар, мысалы ызақор. Или нелерді еріктіруге ызақор. Бірден оны саған ызаланып шыға берді. Ол біреу ашуың сенің ол жынмен байланысты, отпен, ызақорлық сумен байланысты, анау не тектік ағашымен байланысты. Мінекей осы қуат. Осы үш қуатты сен енді осы үш рет қамшы рет күн кезде осы үшеуіңнен арылуың керек. Ашуланып шықтан не болу керек? Ызақорлықтан не болу керек? Кекшілдік. Яғни сен біреуге кектерін сол қалдың бәрін соны ұмытып қалу керек та сондай. Соны ұмыту керек кекшілдік деген. Яғни адамзаттың бәрін бауырым деп сана деген Абай ағамыздың өзі осы үш нәрсені, осы үш нәрсені меңгермей, ана төрт нәрсе, иман гүлі деген міне, қазір осы иман гүлі осы қамшы арқылы. Сен ана басқаша меңгере алмайсың, өйткені бір біріне себеп болуымыз керек та. Сондықтан қазір енді бұл сен осы арқылы сен енді осыған енді сен ағайындарың, мен де мысалы қанша ағайынды болғанмен де бірде бір менің ағайындарым мысалы сол енді ордаға келіп көмектесейін деген болған жоқ та, алдында бірінен бір шама бастады да қойып тастады. Сондықтан амал жоқ, мен бір өзім атқару керек болды да. Ана інім ішінде, анау інісінде, қарындасымның ішінде тұрақтар бар ғой, солардың көтеруінде мен себепші болуым керек болды міне. Қазір құдайға шүкір бәрінің оттарын басы дұрысталды не болды. Енді сен де сондай міне. Ал деген сен ағайын болса, тағы олар жүретін болса, ол тіптен жақсы. Бәрін не қылып осы қамшыдан тазарудан өтіп әруақтың басын көтеріп сол аманатын орындасаңдар міне қауым үзелді ма,
Ел әр қарай елді оны мына мен ешкімге қазір мынандай бір жаңадыр мен бір көбісі айтады осын мен енді сауап жасауым керек керуен шығаруым керек анау шығаруым керек дейді да бұл басқа сен енді керуен шығарып ол жұрттың басқаларының ісі өйткені сен қайтадан төмен қарай түсуіңе болмайды да сен керуенге шығарасың ба керуенге барасың ба тек өзің халықтың өзің сияқты қамшын өткен тазарғандарың болып шығады ақ жалпы халықпен жүре алмайсың ол оқыған сен дұғаның бәрін неғылмай ананың өрісі іні әсер береді да сен ана зираттың басына барып құран оқып оны неғыламен де сен мынау мен мысалы ондайдан жүрмеймін өйткені ол бәрі құранды оқығаннан кейін де ана жерден қуат шықпайды бірақ енді арасында ана аурулар болса амал жоқ кетіп кетеміз да енді ауруға деген алла тағала не берген ол жеңілдік деген ауруға түсінен жоқ сөз жоқ деген ол ауру енді оны құлай апармасаң болмайды сондықтан топтың ішіне ондай аурулар кіреді ал енді онда соның өзіне қарасаң өзіміз мына топ тазарған болып неғылған кезде соған зират деген ерекше болады мен оны сезінемін бір қуат енеді бір рахаттанып біразға дейін түс көріп сөйтіп қаласың да сондықтан қазір бұның бәрі сен өз басыңды тазартумен қазір көрме енді мына енді осы қазір осы соңғы бес қамшыны алдым бес қамшыны алғанның өзінде көзімде қызыл кетті ана қарын тартылады бастады ораза ұстап қалай көрдің ба жеңілдедің иә вообще бір какой то сезім пайда бола бастады менде бір өмір андай күйзеліп кеткен ғой иә күйзеліске түсіп кеткен күйзеліске түсіп кеткен не болады не істеймін енді деп иә міне ол бұл енді осының бәрі қазір айналып келемін деп бұл неден қазір осы бізге келгендердің бәрі көбісі ана бұрын ескі өмірін аңсайды да тұрады да ой тобырлап керуен шығарсақ бірне алады өйткені бұл сенің көп жағдайда өмірің тоқтап қалған сияқты болады да шынында солай өйткені сенің қалай болсаң да қазір барасың өмірің болды ана уақытың тоқтады сен алла тағала уақытыңды тоқтатып қойды да сен қашан осы қамшыдан өтпей қалсаң сенің уақытың бірақ соны өзіміз білдіреміз уақытыңды тоқтатып қояды бұл уақытың тоқтады саған өмір жасың қосылды деген сөз ғой енді саған өмір жасы қосылады сол уақытың тоқтағанын өзің сезесің да бір бейтарап іштеме өзгеріп сосын көбісі соны жалып кетеді да ана баяғы асығып жүрген өміріне қайтадан кіргісі келеді бұрын анау болыпжатыр ол қызық сияқты болып көрінеді да мына жер түк қызық емес өйткені сен ана байыппен жүруің керек байсалдылықты меңгеруің керек құран оқуың керек бос уақытыңда неғылуың керек бос уақытыңда намазың бәрі бір не болуың керек түсіндің ба сен өзіңмен өзің жалғыз қаласың да сондай бұл жалғыздықтың несі ал енді анау бұрынғы өмірің несі ол ана қалап келіп тұрады ой бұрын қызық еді ғой еркін жүретін едің ғой деп көбісі ана тоқтатып қояды да сол қамшы бір рет алғаннан кейін ол болмайды екен деп оған ана ол енді бір рет алып тоқтатқаннан кейін ол болмайды ғой бітті енді ол оны онан сайын кіріп алады да онан кейінгі біз бір рет алып тоқтатып қойғанның қайтып неғылған кезде көбінесе біз қабылдамаймыз арасында сирек бір иә жол жоқ өйткені ананы қайтадан шығару деген ол үйреніп алған ғой әуел соның несін тауып алды ғой осал жерін осал емес иә осы қалай қайта соны құлатады қазір енді көрдің ана кеше енді келген ана жаңағы сол сұхбаттасуға енді подполковник қарашы мен оған айтқанмын енді ол енді сіз өмірді көрдіңіз сізге енді ол қызмет істедіңіз өмірдің ыстығын бірақ бұның осындай атаулы мынандай нелер бар деп ол кісіге қызық қазір мына өмір соны көргісі келеді да сондай болу керек та шынымен сондай бола ма деп шынымен ақырында әйелді іздеп келді ту павлодардан міне өзі таң қалып тұр да тағы бір қасында жаңағы бір әйелді ертіп алған ой сіз өзіндей сондай құмаларға қалай сеніп жүрсіз деп анау соны азғыру үшін келді да ол азғырмай қалды емін алды кетті мен айттым енді бұл іште емес әлі алда тұр деп сондықтан мынау бұл жерге келгендегі ең басты мақсат бірінші мынау қазір біз қалай бұрын енді мұқтаждық бір жағынан мына айына бір мен бес алты адам қабылдап отырамын да себебі неге біз мына осы пәтерді жалдап тұрғаннан кейін ана қаражат керек әйтеуір соған біреулердің қойған садақасы бар мына мен ең болмаса жұртқа қолым жемей өзімді өзім мақтап отырсам деймін ғой сайтым бар нем бар анау мынау тамағым бар деймін да сосын келісе саламын жарайды енді жүзетесің осы емдеп жатқан деп аурулар болады деген соны а қазір оны неғылмаймын өйткені неге ол бұның бәрі қарап алсаң бір жағынан менің өзімнің өзіне ғана өрісім былғайып ұзақ тазарамын әбден соған кедергі болды енді болмайды енді әйтеуір аз да болса анау садақа салып жатыр жұрт неге келіп жатыр енді болмайды енді мынау өзгертуіміз ол қамшы бізге қамшыға келген кезде әбден тазарып келу керек та анау мынау сыртын бой өрістерінің бәрі мен тақуа мына сенің нең дұрыс бәсі киіп дайындалып келдің ал онсыз қабылдамаймын сондықтан жаңағы аға әңгімелер келетін болса сондай дайындықтан өту керек та ол дайындықтан өттім дайынмын десе келе берсін мына құраннан қалай рұқсат береді біз тазартып жатырмыз қазір өйткені уақытым бар да ондайлармен мен оңай жұмыс істеймін өйткені сендердің өрістеріңді сыртта тұрған
ал ішкі сасық иісіңді сен өзің қорытып жатырсың. Мұның ба? Ол қамшымен бәрі шығады, шығады. Шыққан кезде ол оңай болмын, ана ол іштен шыққан нәрсе. Ана өрісте неден ана шыққан нәрсе, ол ана қорытылып кетеді. Оған қиын емес. Ал енді ғанда өз сасық иісін шақпасаң, көгін әсіресе әйелдермен, мен қарай ауырам, ананың иістері ауыр, түнімен ұйқымда мазам кетеді. Түсім неше түрлі бола бастайды, неше. Небір ауыр зиналарды көрсете бастайды, ана өрісінде тұрған нәрселер ғой, сол ақпараттың бәрі ана ауса. Енді бұны мен айтып отқан, сендер енді адамды қазір көп көрінді, мен мақсатын сұрайын да, өте сирек кездеседі да, мақсаты көбісіне дейді, ана шайтан ұрлап алған ғой ақылын. Мына масхабқа барғандарын сұрашы, балдарын бәрі айтады да, мақсатың не десең, мен жәннаттық боламын дейді да. Ол жәннатқа, жәннаттық болу үшін ол да тұрмын, ақыреттар жолында қаншама мерзі, соның бәрін алып тастамай қысқартып тастаған. Ірістің жүйесі оңай қысқартып тастайды. Қазір автобусқан еламызда ақша төлеуін бәрі оңайлатып қойған, күні бір неғып қойған. Осының бәрі бізге мысалы рухани зиян болып жатыр. Біз келінше автобусқа тиін да қалтамызды ұстап сөйтсек, ол кезде бір бірімізді қуат алысады да халық, бір бірін тазартар еді да. Ана рухани жаңғыру деген сол ғой. Бірімізді қуатын мысалы сен қазір осы алып алсың деймін, біреудің қуат алмасар едім да. Соны қорытадан біреудің жаманын аласың, өзің жақсыны көресің. Осының өзін шектеп тастаң да, бұл да мына ібілістің жолы. Сондықтан қазір ібілістің несі оңай, бәрін қысқартып тастаған. Сосын енді қазір масхабты оңай, имам Абзам Ханафидің несін ғана мінгізсең болды, сен жәннаттықсың, басқа ештеңе керек жоқ дейді да. Намаз оқысаң болды жәннат. Міне ол оңай қажығанда, бірақ оның бәрі айналып келгенде, пейілге айналып кеткенде, ібілістің қызметшісі болып кетті. Ата жолында да сондай. Бата дейді да анау аққол кез келген адам ашып өттік енді бата кезінде осындай болды осын сынақ қой әрі қарай кезінде болды ана нұр ана сөз ғой енді сөз түсті соңынан шығарып оны тауысты да бәрін дүниеге неге айналдырып жіберді да енді соны қайтадан іздеп жүр да ана ауылдың баласы бар серік деген сол кезде өзі қайтыс болғанда неше жаста болды 13-те ма 14-те ма сондай болды сонда ауыл кезінде айтқан мен мына ұлым 29 келгенде бөле жатын болады деп айтқан ғой енді бір сондай болғанша бірақ ол кезде бұндай қағида бөледі қазір қағида бөледі қой соны алты тана әйелдер естіп алған мен баяғыда ауылдың болған кезіндегідей қайтылынып біз келген бөле аштарымызда сондай бата бар деп соны бағып жүр да енді күзетіп ауыл айтады малың бір адасында мен мана баламды ана қатындар жалы өлтіретін болды деді да құртатын болды таны деп айтып жатыр бірақ ана балада ақыл жоқ қой өйткені ана шешесі андай болып жүргеннен кейін дұрыс анандай анандай аққулардың арасында жүрген дұрыс тамақ ішпегеннен кейін әкесінің сынағын бұл да қайталап жүр ғой бұл көрдің ба соны бұл жерде тіпен ол өрінші өліп кетуі мүмкін енді өйткені онда тұрған мирас кие тұр ғой жалғанып тұр ғой бірақ оны түсініп жатқан жоқ қазір оны мен айтқанмен бір қызғанғандай боламын да ол баланы қайта сақтаудың орнына ана өлтіруге неғып жатыр да міне ібілістің несі осы жолы тағы алып барыпты ғой да сол иә қарасай атаға апарды деп неғып жатыр да 19 адам болды 19-ның барды қарасай соны құсаны ол өре ашу деген қазір менің өзіме маған рұқсат беріп жатқан жоқ та қара мен тағып алып неғылған аманат мирас қазір мөр сол менде тұр ғой соны мен біреуге үйретуге неге өйткені қап дайын емес әлі оған біздің өзің ақбусын қалғаны дайын емес біз әуелі анау өзі барын меңгеріп алғанның өзі жетеді да мына анау ашылған ауылдан ашылғандардың өзін қайтадан құранға жалғаудың өзі қиын болады міне сосын мынау 2016 жылы менің ағам қарасайға барды мен барған жоқпын сосын маған келіп айтты дейді бүгін түнде үкім түсуі тиіс деп сол серік жүр дейді сол қасында өтірік осының бәрі соны жүр деп соны айтты дейді қазір кім келеді анау сосын содан кейін ешкім үндеген жоқ иә сосын сұрадым бір неден бір сым қардан осы шын ба мен ол айтты мен оны білмеймін оны бірақ осының бәрі өтірік қара қазір сосын мына бұрынғы мына қазір аруақтардың бір несі мына бұрын бір шамалы тегі мықты кезінде мына бата берген сұңқарлар бар аққулар соларға қорғаныс алып тұр бар ма солар қорғаныс алып бірақ олардың көбісі пейілге қысымайды жалған деп беріп жатыр да оны түсініп жатқан жоқ өйткені тақуалы жоқ қой бірақ аз да болса енді олар мына аруақтан хабар алып жатыр аруақтар олар анда санда хабар беріп тұр да аруақ барып орындап жатыр сені солар білдіріп жатыр мінекей осында анау кім аршалы дейді ма бір жерде мына мына жақта бір кеше не болады сондай бір баталдық не қылды дейді да мен оны сырқат белгісін қойдым ол ауру онда тұрған мына құның тағдырында қарғыс та бар не бар да қарғыс өзінің ата бабадан келіп тұр ғой бойынша соған ана дейді батада айтты дейді сенің дейді екі адам саған не жасаған соның кесірі көрдің ба өтірік жасап жіберіпті да сонда ана батаменен ана сүйіндіктен алдым дедім дейді соны өтірікті не қылып тұр да көрдің ба осы тұрған ол қандай сен ауру бола бер сен біреуден көрмең ол сенің тағдырың ол мен мысалы ауыратын болсам мейлі сендерменен алып ауырайын мен оның өзіне де егер де менде оған қарама қарсы иммунитет болмаса әрине мен ауырамын ол
күнде өзің әуелін, мен тағдырым деген бостық болса, ол ауырам. Соның тағдырда бостыққа байланысты ғой. Соған сен анау өріс сияқты соның жиналады. Біздің өзіміздің ішімізде мысалы тоғыз түрлі шеңбер бар, сол бостықтарға жиналады. Ана рак ауру деген бәрі соның пайда болады. Адамның өзі өзінің атамыздан келген қарыс қой, бостық қасиеттерін меңгермеу, бостық деп пайда болып қалады. Саған сол ана қарғыстардың орындарын алып тастайды да, бірақ сенің орнында сол орындардың бәрі бостық болып тұрады тағдырында. Сол бостықты пайдаланды да Ибліс қалай да соны аңдиды. Вакуум дейді мына оны философияда. Не сонан пайда болып, не бостыққа кіріп алады да, болды сенің тағдырың бытшын шығарады, ауру да сенен пайда. Сондықтан жаңа мен ауырып едім, ол пәленнен болды деп, сосын тағы ақымақтар бар. Қазір енді түсініп, мына Құранға жалғанып, мына тазалықтан не болады, бізді құртқан ақылдар дейді да. Осындай ақымақтықта ол құртқан ақыл, ақылдар болған себеп болды. Егер де құртатын болса, мені құртар еді да сол ақылдар. Мен де жүрдім арасында. Ішінде мені құртар еді. Құрта алмады ғой, жабылды ғой. Бәрі жабылатын тұғын. Бүкіл ата жолында да сөз алдында жүрген бе? Кім жаман, тоқ көрген жаман, тоқ көрген билепті, сөйлепті. Осыдан бірін астанадан жаңағы Ардақ деген сонда ағыл бөлді алты адамды. Аталардың есімен. Мына сендер әулиелік сатыны меңгересіңдер, сол үшін мына ол солысты бөле аласың деді. Арал деген осы астананы алып, сосын мына кімнің қасында, кімнің күйеуі, Нұрсұлудың күйеуі, ол оған Ақтөбе түсті өзінің ауылы екен. Сөйт, мен қасында Исабек деген жүреді, оған мен мына Талдорғанның не түсті, Нарынқол жағы түсті. Енді оны айтып, енді ол айтып, мен ояқты ешкімді танымаймын дейді, мен көмектесемін деп, өз өзіме әйтеуір нелім да. Сөйтіп оларса әулиелік сатыға не қылды да, сол мен қасында жүр жұмыс істеген кімдеген күйеуі Ардақ деген аққу осында келді. Мирхат деген күйеуі. Осында келіз келдіке бүгін керуен әкеліп тұр сол жаққа Алматыға. Қара басты шляпа, пұтта шалбар. Ардақ құрдым дедім да. Өтті сен Құран өнінен мөрден ажырайсың мынаны деп. Сөйтсем соны ауылға жеткізіп барған тоқ көрген андай деп айтты. Соған қырған не тоқ көргенді дейді деген шығарып тастаймыз дейді ата жолынан. Имам бар ана шал. Оған да талай айтқанмын. Сіз өзіңіз имамсыз, атаның белгісімен жүрмейсіз. Қандай имамсыз дедім да. Қайдан білемін ол кезде бір имам болса бетіне басып айта салатын едім да. Сөйтсем олар тоқ көрген сөйлеп жүр, бұны құртамыз. Ата жолдан мен не дедім, сонда ата жолды. Сонда ағылдынған партиясы ма бұл, құдайдың ісі деп мен қарсы шықтым ғой. Мен осы терминін таптым да, мен сөзім сөйтсем бұрмалап барады екен. Бір күні өзің сияқты жігіттер отырып та, қаскелеңде отырғанбыз, келіп те сұрайды, аға дейсіз, енді бір несі ғой, айтыңызшы, мынау ағынаның осы дұрыс па деді да. Сосын айттым, ей жігіттер дедім, сендер қараңдар дедім, ана ағана деп қанша айтқанмен, олар шариғатты ұстанып жатыр ғой анау, көрдің ба? Шариғатты тазалап ұстанған нәрсенің бәрі дұрыс дедім да, анау шариғат. Бірақ оларда бата жоқ дедім. Бата ата жолында бізде тұр дедім да. Сөйтсем, олар айтты, анау мен анау оларда бата жоқ, оның батасының несі дұрыс емес дегенді, оны да құдан ана қағысын ұмытып қалғанда, ауыл айтып тоқ берген ағананы дұрыс деп айтты деп. Әне білесіз, ниетін бастады. Соған бастады ауылды шақырып алып, сен не айтып жүрсің дейді да. Мен айттым, мен не айтсам екен, ауылымның шариғаты дұрыс дедім да мен. Шариғат ұстап тұрды. Бата жоғын айттым дедім. Оны неге мен жасыруым керек дедім. Соған көрме осында осында екеуміздің арамызға сөйтіп сынақ осындайдан түстім дейді. Кәлі де сол ғой, әлі көрдің ғой. Сол өтіп жүріп, енді ағыланыптан шырылдап жатыр, соны әлі тыныш жатқызбай жатыр ғой, әлі айналып келгенде. Ағылдың ең соңғы маған берген өлгендегі аяны, бір аманаты, жаңа бір үйді көрсетті. Қабат үй, бір әулиенің бір мазары, менің сыртым дуалымен қоршап қойған, дуалда естіп мен қолымды керіп тұр. Анау басын орай салған, етегі қысқа, сондайдан бәрі сендер кірмейсіңдер, сендер сырттан келесіңдер. Ана бас киім жоқ, ана еркектер болса, бұған кірмейсіңдер деп бүйтіп неғып тұр екен да, сырттан. Сосын оянып кеттім да, бұл неден сондай бір әулиенің басында кездесу болады ғой дедім де, ойымда жоқ. Содан енді ертеңіне ағылдың үйіне барып қоштастық қой енді үйіне. Есіктің алдына бәрін кезекте тұрмыз, бөтіп алдым, есіктің алдын маңдайым тіреген кезде бүйтіп ашқан есік таңдым да, түсінде көрсеткен. Мынау екен ғой деп. Сөйтіп артыма жалт қарасам, түн маған көрсеткендерім бәрі кезекте тұр. Не айтасың олардан да? Аққуларымыз, еркектеріміз қалай болса солай. Белін жеп, қысқа жеңіп киіп алған сонымен. Мыналар мені құртқан деген екен ғой. Менің өліміме себепші болған осындай міне. Мына жағдай деп. Сол өлімге себепші болған соған қазір соны тықпалап жатыр, ана баласында тықпалап жатыр. Соған әрі қарай ана әлдіғани деген бар, қараған бір ерік тамаша еркек жігіт еді кезінде. Мен сондай түйсім өткенде менімен хабарласып айтады, осында осындай деп. Мен енді соны түсініп алсам, қайдағы бата, сендерде бата да жоқ, не жоқ, дұрыстауыңдар, қайтадан мынау қазір ата жолын білемін, оқыңдар десем, бір кезде айтты, мен енді қор аштым, мына соны көрсетейік бір несін десем,
Оны сіз ана дейді, ұнсын дейді ма, ана ойлайды, сұрадыңыз ба дейді, ұқсат сұрағым ба деп. Ана ағылдың әйінен. Оның ағылдың әйінен мен неге ұқсат сұрағым керек? Егер де сол ағылдың сол құлауына сол себеп болып тұрса. Көрме осындай осындай, соңы үнтіңіз қашып кетті, сонда яна, бұның бәрі етек бас еркектер ғой, қазір осы ата жолында жүрген көбісін бәрі етек бас. Сенде де етек бастылық бар, қашан болады, мына үш қамшымен тазарған өзің өзің келгенше, амалдырған нәрсе сенің етек бастылық қылады ол қалайда. Ызақарлық, кекшілдік, ол әйелдік мінездер ғой бұның бәрі, ашылған жақтық, әйелге тән мінездер. Еркектер ол енді біз қазақ болып жауға шапқанда сен ашумен, ызақормен, кекшілдікпен болған соның бәрін ақылмен жеңдің. Маған Райымбек аталарымен бәрі әуде болмын ақылмен. Ақыл сені ашудан да бәрін де жоғары тұрған. Кез келген уақытта мысалы қанша сенің неңді балаңды өлтірді, сені атаңды өлтірсе де жоңғардың мен келісімге. Өйткені ана отанның біздің ең қалған амандық бәрін аттап жоңғармен келісім келіп қыз алып қыз берісіп ананы ұстатқан. Міне көрдің ба? Қазір ол деп отырған білім алған орыстың өзіне біз орын аламыз не қыламыз деген ол тіптен жоңғардан да төмен нәрсе ғой. Міне жауын өзімен келісе бердің ғой, абылайхан атамыз да сондай шарттар жасаған. Сонда ол халықтың амандығы үшін бәріне бару керек та, халықты сақтау үшін. Ал ол қазір біздің еркектер майдаланып кеткен сонша енді керек жоқ, тек қана біз бәрі шекараны жауып алып біз керемет боламыз. Өйткені анау бізге мынау берген байлықтың бәрі сол біздің ата бабаларымыз өсіп бергенде Құдай беріп отыр оны. Құдай өзі біледі қай кімге қанша беретінін. Міне осы қазір ата жолындағы ең осы қазіргі болып жатқан мына қиямет осы. Бүкіл ата жолы дұрысталмай қазақ халқы рухани жаңғыру мүмкін емес. Оның бәрі өтірік. Біз Құдайдан шындықты жеткізбей біз ол бәрі сол біздің ана жаңғырған рухани жаңғыруын бәрін сол ібіліске қызметке жасатып қояды да. Осында қазір Назарбаев өзі ібіліске қызмет жасап кетті. Енді кеше бір қызық болып неге бардым? Дүкенге барып келе жатып жолда отырсам, мен аялдамада отырсам автобус күтіп мына жағымда бір шал отырды, жазымбас. Анам түрі деген тіптен енді көрдіңді ғой, шалымбас ана терісінің бәрін неғып кеткен ғой, тері азған ол енді ол айналып кеткенде ана үлкен жаста андайға жеткен ол болды бітті. Ана бас кетті деген сөз енді ол мастыққа түскен әбден сондай жалаңбас отыр ар жағын. Ана келінді сосын қарасам мына жағымда орыстың кемпірі отыр. Қолында таяғы бар зорға. Мен әдейі қасынан таяғын алдырып қасына отырдым. Қызы тұр ол да шалбарменен. Сөйтіп отырдым да айттым ана енді жеткен орысшамен. Кемпірге айттым да мынау дедім да орыстарда бар ғой навях нет прав деген деп неге айтады дедім да үндемей. Көрдің ба анау күнәнің бәрі аяқта болады деген сөз дедім да. Бар күнә аяғы арқылы көрдің мәселенің. Күнәнің бәрі қазақта осындай не қылған. Енді дедім сен мына қазір таяқ ұстап қалдың деймін. Сен баяғы ғана орыстың бабушкасы болсаң дедім да мына етекті ұзын мынаға дейін жауып аяқты жыл ұстап сөйтіп басты орамал не қылсаң сен мынау күні жазып кетесің деп ой анау деді. Сен айттым не надо америка открывать дедім да. Американы баяғыда ашып қойған бұл сен америкаға ауру ғой мынауың десең ана қызы күледі қолда тұрған. Қызы сұрай бастады как как деп қайта қайта. Сосын мен түсіндірдім аяғыңды жылыста мынаны көрдің ба мен көрдім мәсімді көрсем тежің не мен қырық күннен кейін мына ауруымның өз аяғымды дұрыстап баса бастайын дедім да соны жасасын деймін ана кемпір шынымен сұрап қалай сонда қалай тарту керек орамалды дейді да мен айттым мен орыстың кемпірлерін бар ғой ана жылы бүйтіп тарт ана жылы тартпа аяғымды басымды жылыста аяғымды жылыста мына ұзын етекті неғылы дедім ана ол қасымдағылар тыңдап отыр сөйтіп енді сонда мен анау дариға қанша ғой дариға назарбаева назарбаевтың қыздарына анау отырған министр қатындарға осы ана аққуларға түсіндіре алмағанды орыстың жаман кемпіріне түсіндірдім жаман орысшамен мына өзім ұзап қолым ішімнен ойладым орыстың жаман кемпірі аналардың ана біздің қайтсын сол қазақтың кемпірлері нең бар менде шаруаң бар дейді өзім білемін өлсем өзім сен ояққа бар кім бар барып келгенде ана орыстың ана қызы да қайта қайта сұрап қалыпты маған рахмет сосын орып дай бар бізді здоровье деді да мен айттым о құдай маған денсаулықты сыйға берген саған керек сол дүние денсаулық ананың орнында деп қойдым автобусқа мін әлмей жатып маған жаңағы қуанып жатыр да дай бар бізді здоровье жақсы кеңес бердің деп көрдің ба мына осыдан ақ көрініп тұр ғой мына орыс халқы бізді құтқаратын енді мына рухани жаңғырудан біз ана қазір бірақ енді егер не қылатын болса орыстардың асуына біз еріп кетеміз сондықтан бізде оларда бірақ мына ақ бақсылықты меңгеру бәрі ол қиын болады оларға өйткені қазақ маған
сан қазақ ортасында өскен, қазақ тілінде сайрап өскен, ата-бабаларының бұл кезінде мына үлкендердің тәрбиесін көріп, қолдан құймақ-құлақ болып өскен мен өзіме қиын болады ғой, ақбақыл. Орысқа қайдан ол? Өйткені сәл сөздің қате жіберсең, сәл сөзің аңып тұр деп. Мына осы жағын да осы халыққа түсіп, мына біздің ата-бабаларымыз түсіп, енді қазіргі сендердің ол мына керуенге ертең осы шығарақтар көбейеді. Болмаса өзің топ құру керек та, арасына сен апарып бер деп өзің. Өзің өйткен сен олармен бірге тамақ ішіп қазір табылғанасың. Олармен бірге ұйықтап жүріп, оның өрісінен тағы жаланасың. Олармен жүріп сен құран оқып алғанмен сен бәрі өзің іштеңе алмайсың. Өзіңе керек па? Егер де оны апарғың келе ме, ондай жағдайда барасың тіке барып ішкенде тамақ ішпейсің, аш жүріп сөйтіп барып қайтып келесің. Бірақ ол қиын ғой. Міне осындай не ғой, қазір енді осыны көбейіп жатыр мына қатын мінезділер шығып жатыр да тағы да. Ой, біз не керуен шығармаймыз, бүйтіп жүре бермейміз. Ішіп тастай бастады ғой. Өзі уақыт тоқтап қалды. Тоқтап шығарғысы келіп жатыр. Енді керуен шығарып жатыр. Қазір міне намыс, мен жаңа айтып отқан мен, ана мақсат, үлкен мақсат болу керек та. Мысалы мен ата жолына келгендегі мақсатым бір енді бір жәннаттық болып кетемін, бір не деген болған жоқ. Мендегі осы қалай, осы ата жолын мына қасиетті қалай меңгеремін, осы менің туған туысқаным қалай үйретемін, мен бір жиендерім бар еді. Ана ауруда көтеріліп алатын жын дейді ғой, сондайдан келіп алады. Мен бар мақсатым болды сол мына жынды қалай меңгеремін, соны емдеуге бола ма деп, соны меңгерсем деп, соны ауылдың өзі айтатын тұғын. Сен осылар емделе ма, қойшы деп, мен ылғи сондай тауып алып үйге әкеліп жатқызатын едім да. Менің бар мақсатым сол болды да, мақсатым ана қалай да құтқару өзі туысқанымды. Сөйтіп алла тағала оны кілтін берді. Содан кейін ата жолына келгеніне қанда екінші менің бір бар несім, мақсатым осы мына бата қалай шығады, соның білімін табу қалай да, қалай немен байланысты, бұл қай жақтан шығып жатыр, бұл қалай деген сол қызы болды да, соны алып кейіннен маған жаңағы аянмен бір бақ деген қызымызға көрсетіп мынандай қағазды берді да, ішінде дейді маған арыстан бабаның өлі сияқты сондай дейді да, енді сонсыз маған ауыл берді, өзі аппақ киініп алған дейді, анау галстук тағып алған, сөйтіп бір жақ ақ машина мініп бір жаққа ұзақ сапарға кетіп бара жатқан сияқты дейді. Ана өлер алдында сондай аян берді. Иә, соны аян берді, соны мынаны тық бөлімге берші деп та. Сосын маған әкеліп кел, мен не істедім деп, сіз ана принтерді ана алып қалдыңыз да, принтерден көшірмесін маған бере салдыңыз дейді да, мынаны ұстай тұр деп. Сол ана мөрдің сол кезде мен қуанып кеттім, өзі білмеймін ғой. Мөрдің ана құпиясы ғылымды ашатын болды, мен жазатын болдым. Менің мақсатым сол осы, мына білім болды да, қазір ғылымды меңгеру, білімін меңгерсем деймін. Сөйтсем ол мына мөрді болып тастап кеткен, сол беріп кеткен ақылдың соның аянының жалғасы ғой қазір бізде тұрған құпия кілт деген. Үнге жалғаны болсын, бәрі неғып тұрған. Мен бір енді кереметтігімнен емес, ол сол ана аян аманат алдым, сол аманат алғаннан кейін қалайда мен сол аманатты мен анша Құдай өзі қолдап қорғау салып тұр да, міне әйтпесе қателігім көп менің де. Ауыл сияқты өліп кететін талай жағдайларға ұшырадым да. Өйткені мен қарап жүрмін, тәжірибе жасап жүремін да. Жындылығым бар ғой бір нәрсені. Біз сендер сияқты менде қорқу деген жоқ. Сендер қазір қорқасыңдар ғой, анау жұрып кетеді, анау бүйтіп кетеді деп. Қайда сендер соны алып барып бұрынғы ордаларын барып дұрыс емес сезін айтып кәдімгі не қылу керек халықтың көзінше. Сендер соны қорқасыңдар. Мен қорықпаймын, мен ана ортасына кіріп барамын да айтамын, қазір қойдым оның бәрін, енді болмайды енді оның бір несиясыз да. Солай айтып жүрміз барып. Иә, барып болды, орда болсын іздеп барып, ана дұрыс емесін айтамын, ана Мәдинаның өзіне тиісетін тұғын. Батаны бұзбасаңыз қойыңызшы шаба деп қашатын тұғын да. Мәдина деген сол ауылдың ең несі аққуы ғой. Иә, бүкіл несін неғып жатқан аққу солар құртты ғой енді айналып келгенде. Араға сөз қойып құртты батаны. Бар ма? Бар ғой қазір. Мен соларға тиісетін тұғын. Сосын тиіскеннен кейін тоқ көрген бата тексереді деп, ал мені фудалады ғой бәрі. Соңынан қалмай жүріп ана өтірік кете беретін да, ана түйісіп кете береді. Талай өттім, сонда да қайтып келдім, ата жолын тастап кеткен жоқпын өкпелеп. Мен не аруақты өкпелеймін ба сонда? Менде батаның керегі жоқ дейтінді ма? Сөйтіп тұрайтын аруақты, маған батаның керегі жоқ, келдім ырзамын болдым, аян берсе болды деп. Сөйтіп жүрдім ғой мен. Сонда ана еркек қазір ата жолын осындай еркектер керек та, міне осындай күресетін еңбек. Енді тақуалықты ешқашан да шегінуге болмайды да. Дұрыс емес пе? Дұрыс. Оған емес әйелдер қазір ондай жерлер бар, бірақ ол кісі сізден қамшы аламын деп жүрген сол кісі ғой. Мейлі сонда ол бұрында ол ана білімді нені ізденпаз болу керек та, не нәрсені де. Сосын мынау жүректе сес болып қолын қорқыныш көрсін да, қорқақ та анау аты не болады, анау аты не болады. Мен анау мынау маған айтты жаңағы,
енді құдам айтты, енді қаншада мен жоғары дәрежелі ғалымдар ғой енді бейсен. Құда екеуі беріп айтты, құда сіз мынаңыз қойыңыз депті. Неге қойдым деді? Менен ол аш жүрегіне қалам. Мына үш күн су ішпесе адам деген өледі деп маған отастахан басына уағыз айтты. Мен соны сол кезде мен ішіндегі ғана бір қасықтығым ұстады. Құда дедім, құдағай отырмын, мен дәлелдеп берейін дедім да. 78 сағат су ішпесе адам өле ме дедім? Иә өледі деді. Оны дәлелдеп бердім. Ертеңнен бастап бастадым дедім. Сонан кейін үш күн су да татып алған жоқ, нәр татқан жоқ. Сөйттім де, не істедім мен? Ол үйде көлеңкеде отырғаным ол дұрыс емес. Енді далада машина жөндейін, күннің астында машина шығарып қойып, балаларға көмектесіп жұмыс істедім де кәдімгі. Ол оңай емес қой, машина түзетіп жұмыс істеу деген. Сонда ойым мен не? Мен ана басым айнап құлаймын деген қандай жағдай болады дегенде соны тексерудім. Бұнда мен өліп қаламын не деген жоқ. Мен анау бір қызық мен үшін. Ол су ішпегенмен адам қандай кезі. Түк те болған жоқ, бірақ жетпей қалды, ауыз ашу керек. Сосын айтып кейіннен шақырып алып өтіріктен оны. Бала куә ғой мынау көріп. Мен естіп отыр ғой үйдің қасында. Мен сонда істеп жүргенімді. Сонда осы ғой енді ана нәрсені бұдан нәрсені білу керек та. Ол осындай жақында тағы бір тәжірибе жасадым. Қызылордаға бардым да. Енді аққуымыз күйеуімен бірге тұрмайды. Мұраз уақытын ажырасып деген, күйеуі болған ажырасып кеткен. Ең осы ата жолындағы ең мына жоғарғы дәрежеде тақуа ұстап жүрген басынан біздің шәкірт болды да. Сол анау мәсін нені тастамай, соны жетілді. Ол бір жағынан енді оның тәжірибесі де бар. Сосын ойладым мен, оны соны енді қамшылауым керек та. Мынау деген тап таза едім де осы ақудан ішінде. Ол неге мен ол неғыламын деп қолын тамақша берейін дедім да. Ол былайша мен қамшыладым ба, анау оның қауынан ол да қандай не болсын тамақшамен болды. Қашан өткен кеше де сөйттім. Осында ана аққуды қамшыладым ба, болды. Оның қолын тамақшаған жоқ. Өзім тамақ істеп алып ыдысын ұстаған ыдысының өзін қайтадан жуып алып жүрдім өзім. Ана болмайды. Сөйттім ананың жанында тексердім. Тексеріп іш кетті деген өліп қалдым да. Ол да түсіне қойды, әйтеуір шұбат әкеліп берді, не қылды. Үш күн сөйлегенде өлімді зорға деген жазды. Мен қамшы деп түсіп жатырмын деді оны. Қымыз сатып шебер бола ма, қымыз сатып? Енді болады, бірақ енді қазір мен кейде көп қымыздардан ана бір ішкеннен жақтырмай аламын да қоя қоямын, ішпеймін қалғанын. Себебі неге, ана дәретсіз сауатта елді ана қанша қымыз не болғанмен де қазір ана әйелдер ана қолдарында у бар, қазір шалбары киіп не жүргенде сол сауатта сосынан қалады мына өзі. Ал енді анау кейде мына үкіметтің мына пастеризациясы дейді ғой, қайнатылған деген олар ше мен ол аллах не болып кеткені, ол көбісінде тазалық жоқ. Мына қолында не бар, ана бәрі сүтке қалып қояды. Мен оны да тексеріп көрдім. Бір жеңгем бар, намаз оқиды немен жүретін. Бір күн үйін тамақ ішетінін біледі, үйіне барып немере ағам ғой, сөйтіп міне отырмын да. Ой енді деп маған айналма қолың сүті деп сүт әкеліп берді да. Сен соны ішін. Сол іш сүтті іштім, солай қауырдым. Қап бекерсін деп. Сонан мен қойдым. Мен қол анау қолдан қалған менде оның кез қазір қазақ сақтап тұрған, біз баяғы қырып қалатын кішіміз сияқты. Өткен әйелдердің бәрі уланды қолдандарын, бізді сақтап тұрған мына көрің ба, бұл да елбасымызға осындай істеткеннің өзі Құдайдың бір несі ғой. Қазір байқайды ана тағамдардың бәрі аппарат жасайды ғой. Аппарат жасайды, аппарат орайды. Әйелдер оның бәрі қолмен істейтін болса, қолмен не қылатын болса, біз баяғы да қырып барып еді. Ішіміз құрттап негімді. Ана аппараттың несі қаншаның таза да. Мен қаратын егін кезде тым тамақ былай тамақ ішпейтін күндер болады. Ол жаңағы мысалы бір жаққа барғанда не істеймін, кімге істетемін? Сондай кезде дүкеннен сондай аппараттың оралған тағамдарды аламын. Мынау мысалы мен кеше арнада барғанда бір пряник тұр, соны біреуін жедім да сразу неетіп жедім. Қолмен ұстай уже иіскеп тұр көп. Енді сол жеген жоқпын да, қолмен ұстап фасовать. Сосын мен бардым да, ағам айтты, мен мынандай пішіне алма, сен одан да андай фасовный келеді. Иә, сондай да. Ол соны абай болу керек. Көрдің ба, ол қазір қарасаң мынау Артемға неге барсаң да қолтығын ашқан, шашы жалбырап тұрған, басын неғып тұрған, осылардың бәрі сан емес, осының бәрі ана иістері, ана жаман нелердің бәрі, күйеуінің ұрықтары, көбісі әйелдерден қазір ана жаны өліп қалған, көрсенің ана не еркектің ұрығының иісі шығыпты. Мына қамшылаған кезде мен байқап отырамын, ана иіспен аңдып отырасың, кімде қандай неге дәрежеге тектілігінің несі. Біреуден иттің иісі шығады, біреуден ненің иісі шығады, біреуден не атты. Кейбіреулерден қарасаң енді ол сақтаған жылқының иісі шығады. Жылқының аш тері бар ма шауып келгенде? Мынау қазақ деген жылқы мінезден ғой. Жылқы жақсы ғой да. Иә, жақсы ғой. Мынауында жылқылық нәрсе бар ол түбінде деген. Мына әйелдердің өзі күйеуіне сондай сынып қалады да. Мен бір әйелді қаншам кеш шықты, жылқының иісі шықты. Күйеуім де енді қаншадан кейін
күйеуі тектілігін сақтаған дегенде бар әлі, жоғалтпаған деген. Түсіне қойдым. Таза емес. Бірақ енді тазарған кезде ол ешқандай жылқыды, ешқандай хайуанның шықпау керек қой. Мысалы біздерден ондай шықпайды. Адам тазарған сен үстінен бір жұпар иіс шығып тұрады, бір иіс сусеу болған сияқты. Тақуалық деген сол. Сондықтан енді қазір сен алты жанын оянды ма, енді дәмізден. Енді сен әйелдердің иісін сезе бастады көшеде. Ағында тұра алмайсың. Анау шашын жайған қыздар не дегеннің бәрі, осылардың бәріне қазір жанын өлтіріп жатыр. Бір ертең осының жанында анау ненің бәрі жалғанып кеткен тағдырдан үзіп жатыр. Соны мына қолдан жасап жатырмыз да, сүйтіп айтады да, енді қазір біз елділікті ауыстырса, мынаса бәрі жақ бол, Құдай бәрі тағдырды өзгертпейді. Ол анау тұрған сенің қызыңа, сен неге Алла тағала жаман тағдыр жазып па, сен төбесінен алтын құйып қойып, алтын сарай салып берсең де, ол бақытсыз болады. Ол бәрі бақытсыз болады. Өйткені Алла тағала оған бақытсыздықты сен өзің сұрап алдың ғой енді. Біз сүйтіп отырамыз да енді сол айтады біз дүниеменен ғой. Мақұл сен дүниемен әбілесіп шақырып басқа не қылып келсін дүниені тойып қойып бәрі сен бақытсыз боласың. Ал бақытсыздық тұрған кезде саған дүниенің не керегі бар? Қарашы өзің ойлашы. Ертең содан бас кешіп кетесің. Сол көбісі осыны түсініп жатқан жоқ та. Бақыттың не екенін білмейді. Бақыт дегенде осы дүние анау бір 3-4 мәшінем болса, басымда не болса, ешқандай бір жатып алып жетсем соны бақыт деп ойлайды. Ол хайуандық қой. Сен артында ұрпақ қалмайтын болса, оның не болады? Мынандай жағдай болды. Атын айтпай ақ қояды. Бір күні бір хабар келді. Кезінде біздің елбасымыз Назарбаевтың өзі неге зейнетке шығып қалған, не беріп, мына шығарып салған екен қолына алып. Ана үлкен ішкі істер министрлігінде неге болған ғой, бастық болған. Соған бір күні бір жаңа нелер хабар келіпті, көшеде бір жерде бір адам өліп жатыр деп. Сол милицияны тауып алады да қыстың күні Қызылорданың несінде апаратты неге апарып тастайды, жатады. Ешкім мені таба алмайды, бұл кім дейді. Енді құжаты жоқ, несі жоқ. Сосын жоқ болды деп ана өздері милицияның өздерін қабір барып көмей салатын сондай белгісіздер. Сөйтіп көмейінде бұнай жатқан кезде бір сержант тауып қойды, ей мынау біздің бастық қой деп. Соны ақыр тоқыр болады, сонда сөйтсе бұрынғы өздері бастық қой. Не ғой? Алғаш болып келгенде. Енді ол кейінде сондай дәрежелі болған қызметкер, алғаш сондай генералдар болды өздерін атып тастаған. Сөйтіп неғын кезде кейіннен әйеліміздің ата жолында әйеліне есік анау кәттен жінені салып қойған ғой. Бір ғана қыз бар екен, сол жұртқан мынаны алатын адам бар ма деп. Маған кішкентай екі бөлмеде болса, мен жылыта алмаймын, бұндай үй керек жоқ болады деп. Мынау бақытсыздықтың солай, оның артында сен ұрпағың қалмайтын болса, не болмайтын. Қазір байлар бар енді. Бана қыздарын нелерін күйеуге беріп бақытсыз нағыз отыр. Өздері сезеді да. Мен осы келін бір генерал келді. Қамшыдан іздеп келді Алматыдан енді. Дейді, менде дейді Астанада бір жолдасым бар дейді да. Оны айтпай ақ қойын, ол туфлиіне қалар машине мінеді дейді да. Қызыл туфли келсе қызыл машине, қара туфли келсе қара машине дейді. Сол бір күн маған айтты дейді. Сен анау бар, ана ата жол деген бар. Керуенмен Түркістанға бар, жолың ашылып кетемін, мен соның жолын өтіп келдім деп айтты дейді да. Содан кейін жақсы болды деп. Сосын соны өтіп сендер біз Түркістанға апармайдың? Жоқ, біз бірден Түркістанға апармаймыз, біз қамшылаймыз. Сол кезде бардым. Біз қамшылап тазартып, бес атадан өткізіп, ана үйретпей ешқашан да керуенге апармаймыз. Айдан бірден болмайды. Барамын десең өзі кете бастап өрген деп. Сонымен жарайды деді. Бізді сілтеген ғой, шамасы әлі өзіңде ішінде аруақ соны жетіліп келген. Қамшы алып жүрді, түп-түп жүреді да. Бір күні айтты, мен деді, балам бар деді, офицер деді. Осы күрестен деді, мына Қазақстан бойынша чемпион деді да. Алып келем де балам деді, қамшы алдым деп. Келді, үш ай қашып кетті анау. Дәуші кетеген, қамшыға шыдамай кетті да. Ана спортпен айналысқан көбісі қамшыға шыдамай кетеді ана. Қанша мықты болғаны. Қайтып одан гөрі спортпен айналыспаған ана бақсылық деген сол ғой. Аналарда бақсылық әзіріп кеткенде олар тек жым. Сонымен қашып кетті. Анау күнін алды да, сосын енді қамшыдан өткеннен кейін тазара бастады, көңіл кіріп жатып, екеуміз отырып бір күні әңгімесін бастады да. Сендер дейді, мына қызығасыңдар ғой дейді да, мына сырттан. Ана мен Астанада жолдастарым бар дейді да. Қарасаң дейді, бір жолдасым бар дейді. Оның байлығында ешкім байлығы жоқ дейді. Сендер ойлайсыңдар, ол керемет мен. Бірақ мен ғана білемін дейді да оны. Мен ғана білемін. Ол күрсінгенде дейді. Ана мен енді оған ештеңе бере алмайсың дейді. Оған байлық ештеңе керек жоқ дейді. Күрсінгенде нені бөліп беремін білмей қаласың дейді. Бір қызы бар, екі қызы бар дейді. Үлкен қызы бір байға тиді дейді. Сөйтті бір жылдан кейін ажырасып кетті дейді. Ана екеуі соғыс дейді. Енді жүрген жерде бірін біріне таяқ қояды, кәдімгі қырғын дейді жүрген. Көре алмайды. Ана ажырасып кетті онда. Сонан екінші қызы дейді, бір Шымкенттің бір кедей жігітіне тиіп еді. Сонан қуанды дейді. Ана о, мен жолдасым дейді. Мен арқамнан қағып көрдің бе деп қуанды дейді. Мен білемін дейді ана неге қуанып жүргенін дейді.
Соған дейді, анау кедейге тиді, енді дұрыс болатын болды дейді да, қызым бақытты болатын болды деп. Сөйтті оған қаттей салып берді, астына жиіп алып берді, бір фирма ашып берді дейді. Бір жарым жыл ма да тұрды, бір күні келді, күйеу басы келді, атасының бетіне кілтін лақтырып кетті дейді, бар документ құжатымен фирманы. Қызыңа өз, қызың өзің қатын болады деп айтты дейді. Көрдің ба? Қалай? Соған дейді, анау қазір күрсінген дейді, адамға келді дейді да, міне, сен де соны байды не қыласыңдар ғой. Сөйтіп шешті, сосын сіз не қылдыңдар? Мен Назарбаевпен табақтас болыппын деп. Мен тілмішіне келіп тұрмын, ең кісі сен Назарбаевқа сонда бармады айтқым келіп тұр, неге мұнда келдің деп. Неге сен әр уақыт жағалап жүрсің деп. Айта алмайсың ғой енді, келіп тұр оны. Сонан сөйтті, жарайды онда қалай деймін, мына Кореяға сәулеттерді осы сатқан кезде мен қол қойдым, соны жолдастарыммен сатып жіберді дейді да. Мен кінәлі шықтым дейді да. Қол қойдым, енді сонда қызмет істеймін ғой. Сөйтіп жүрді, бір күн батырда сөйтті, солтүстікте жол салдым, не болды деп. Ол енді Астанаға сізге қызметке шығамын, соны кетті ғой қызметке. Осында осындай біз айта бермейміз, талайлар өтті ғой. Сонда міне ол сол аруақтың қолдауымен болады да, ол ана байлықпен соны айтқан соның әңгімелерін көрсем, мен сондай үлкен соны небір қызмет істегенін көрдім да, соларға айтады да, қазір айтады, анау деген бай бақыт деп халықта сондай оң қамдастан, бірақ олар бақыт емес, нағыз бақытсыз солар да. Оларда бақыт жоқ. Бақытты мына халықтың қарапайым халықтың қазақтың арасында жоқ. Ауылда тұрғандарды көрсем, мен бақыттыларды ауылда көремін да, өйткені олардың ауылда тыныштық уақыттарында тоқтап қаламын да. Бір уақыт жүрмейді оларда. Міне солы қараш, уақыт олды таңда кеште ұзақ күн батпайды ана ұрыр не қазір қаланың тірлігін көрсем біз бақытсызбыз да уақыттың соңынан қуысырмыз тағдырымыз соңын жетпейді тағдырымыз бізден қашып кеткен ғой дүние болып қосылғаннан кейін дүние болып біз соңынан жүгіріп жүрміз да ана тағдырымызды алмай тағдырың артында қалу керек та сен ана күн батады ғой батты өткен күн біздің тағдырымыз өткен күн емес біздің әр күніміз батпайды біз арға қарай кетіп қалады да қайтадан соны қуамыз да жүреміз оның қандай бақыт болады бақыт деген ол тыныштық мамана жаңа ешқандай не жоқ сосын деген енді сен ақыретке барғанда соны не қылатын өзің сол ақыретке байланысты амал жасау алла тағала саған уақыт беріп қояды ғой міне ақыретке байланысты сен мына амалыңды жаса дүние жина деп дүниең не сол сен өзің көлеңке бөліп соғың керек дәуіттің отыз ұлым деген қазір сендер жарайды енді қазір саған қазір осында келдің ба мына біздегі бақыт сенің бір керемет бір енді қасиетті дүние ғой менің бар ойым сен мына анау неңді ғой тағдырыңды тазартуың керек сен үйленуің керек сен бақытты болуың керек бір ақ нәрсе ал қалған нәрсені оны құдай біледі да сен өзіңнің мақсатыңа байлады сен қамшытайсың ба бақсы боласың ба біреу кімді керуенге шығарасың ба сұңқар боласың ба ол сенің нең да ол сенде тұр оның қалай болатыны менің қолымда менің қолымда нем себепші болдым сен қалай да осы тазаруың керек денсаулығың мықты болуың керек тағдырыңды жалауың керек әруақтан қолдау алуың керек міне сол менің мына аруақтың ана сенен менің шаруам жоқ ертең ана водне барған кезде сенің атаң мен аруақ атаң аруақ сол атаңнан барамын да рахметім міне құдайдан қайтады деген сол да менің жұмысым мысалы қазіргі